қала тазалығына тек тазалық мекемелері ғана жауапты емес. Осындай ұранмен Ақтаудағы XOR Development құрылыс компаниясы теңіз жағалауын тазартуға сенбілікке шықты. Қаладағы 9-ші А шағын ауданындағы жағалаудан пластик қалдықтарды жинап, шөп шөңгесін отап тастады. Компания өткізген тазалық акциясына 50 шақты оқушылар мен студенттер мен бала күтіміндегі аналар да келіп қатысты. Бұндай жаңа апталық сенбілік жиі өтіп тұр. Жаз болғалы біз баламен коляскамен күнде шығамыз сыртқа. И қаланың ластануы күннен күнге үдеп баратыр. Барлық халықты жаңағы осындай сенбілікке шақырамын. XOR компаниясы рахмет осындай сенбілік ұйымдастырып жатқанына. Мен Run Club беговой клубта қалада сода жүгірем. Таңертеңгі уақытта қолдан келгенше қаланың тазалығына бар үлесімізді қосамыз. Яғни жолда жатқан мусорды жинау. Егер әр адам өзінің жаңағы мусорын жинап жүрсе, қала бұдан да таза болар еді. Қаланың ішін көрінетін жер теңіз жағасын ғана тазалап жатырып қой. Бірақ қаланың сыртына мына базалар жаққа қарай шықсақ, вообще үлкен мусорлар көреміз ғой. Соған біз біріксек, менің ойымша қолымыздан келеді деп ойлаймын. Теңіз жағалауы қоғамдық демалыс орнына айналғалы бері жағалауды күнделікті тұрмыстық қалдықтардан тазартып отыру керек. Осыны түсінген XOR Development құрылыс компаниясының ұжымы бұл жолы сенбілікке шығуға ниет еткен. Тек өздері ғана емес, өзге де белсенділерді жұмылдыру үшін спортшыларға да қолға салды. Ақтаудағы дзюдо мектебінің жігіттері де шөп жұлып қоқыс теруге құлшына кірісті. Осындай шараларға жиі қатысып тұрамыз. Таза Қазақстан, таза ел жобасында бірнеше осындай проекттерге қатыстық. Қазіргі таңда 20 бала алып келдім. Қазір осында тазалық шарасымен айналысып жатыр балалар. Осындай шараларға жеке осы мекемелердің тек қана олардың ғана міндеті емес. Осы жеке жаттықтырушылардың, жеке мекемелердің, жеке тұрғындардың қатысып өз үлестерінің қосу керек деп өз басым есептеймін. Қала ішін сыпырып, көшедегі бөтелкелерді жинау тек коммуналдық мекемелердің міндеті емес. Осыған дейін түрлі қайырымдылық шараларын ұйымдастырған XOR Development бұл ретте өзге де компанияларға үлгі болып отыр. Тіпті акцияға атсалысқан балаларға кинотеатрға билет, саппортқа сертификаттар сыйлыққа берді. Яғни қатысушыларды құр қол қайтарған жоқ. Біз құрылыс нарығында жаңа компания болғандықтан бұл сенбілікті алғашқы рет ұйымдастырып жатырмыз. Сенбілікке тек қана компанияның қызметкерлері емес, әртүрлі ұйымдардың өкілдері қатысып жатыр. Олардың қызығушылығын арттыру үшін біз бірнеше сыйлықтар, приздар және де сертификаттар дайындап қойдық. Енді қары біз осындай сенбіліктерді жиі ұйымдастыруға тырысамыз. Басқа да құрылыс компанияларын осындай сенбілік ұйымдастырып тұруға шақырамын. Сенбілікке қатысқандар жағалаудан 50 қап қоқыс шығарды. XOR Development Ақтаудағы тұрғын үй құрылысының нарығына жақында ғана енген компания. Жуырда 15-ші шағын ауданда орналасқан Blue Waters кешенінің пәтерлерінің сатылымын бастады. 2025 жылы қолданысқа берілетін үйдің жобасын алматылық құрылыс компаниясы жүзеге асырады. Ал сату кеңсесі 9-ші А шағын ауданында орналасқан.